Сәлеметсіздер ма, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен бірге жаратылыстану математика бағытындағы 11-ші сыныптың жоғары молекулалы қосылыстар тарауындағы көксағыз, яғни каучук синтезі тақырыбымен танысамыз. Бүгінгі сабақта сіздер синтезді көксағыз, бутаденді көксағыз, вулканизация деген жаңа ұғымдармен таныс боласыздар. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты көксағыздың, каучуктың ашылу тарихы, маңызды қасиеттері және табиғи каучукты көксағызды синтездік жолмен алу әдісімен танысасыздар. Вулканизация үдерісін және көксағызды қолдану мақсаттарын білетін боламыз. Ашылу тарихына тоқталатын болсақ, каучукты адамдар ертеден білген. Оңтүстік Америка елдерінде қазу жұмыстарын жүргізген кезде резеңке доптар табылған. Оларды тұрмыс салт мақсатында жергілікті тұрғындар қолданған болатын. Европалықтар каучукпен алғаш рет 16-шы ғасырдың аяғында танысқан. Христофор Колумб серіктестерімен оңтүстік Америкаға келіп түскенде жергілікті тұрғындардың доп ойнағанын көрген. Олардан сұраған кезде олар каучо деп жауап берген болатын. Үндістер, яғни сүтті шырынды каучо ағаштың көз жасы деп атаған. Кейіннен каучук деген атау шығып кетті. 1823 жылы Макинтош қарапайым екі матаның ортасына каучукты салып тігуді ұсынды. Бұндай суға төзімді, су өткізбейтін матадан жасалған сырт киімді Макинтош атымен әлемде танылды. Бірақ бұл бұйымдардың пайдасымен қоса айтарлықтай кемшіліктері де болды. Олар салқын ауада қатты және морт болып, ал ыстықта жұмсарып, жабысқақ болып қалып жатты. Көксағыздың майысқақ, созылғыш, серпімді, үйкеліске төзімді, берік, эластикалық материал ретінде білеміз. Көксағыз сондай-ақ суды, газды және электр тоғын өткізбейді. Негізінен резеңке алу және резеңке бұйымдарын жасау үшін қолданылады. Суреттен көріп отырғандай медициналық қолғаптар алуда. Және де өздеріңіз көріп отырғандай тонометрдің резеңкелі түтіктерін жасауда, тағы сондай-ақ басқа да құрылғыларды жасауда қолданылады. Оқу құралдары ретінде резеңкеден жасалынған өшіргішті білесіздер. Еден төсегіштер тұрмыста қолданылатын және балалар ойыншықтары, сондай-ақ резеңке аяқ киімдер және шина доңғалағының шиналарында осы көксағыздан жасалынады. Көксағызды жалпы біз екіге бөлеміз. Олар табиғи және синтездік көксағыздар болып бөлінеді. Енді табиғи каучуктың алыну тәсіліне қарайтын болса, табиғи каучукты гевей ағашынан аламыз. Гевей ағашы ылғалды, жылы климат пен құнарлы топырақты сүйеді. Бірінші суреттен көріп отырғандарыңыздай, 7000 гектар жерге отырғызылған ағаштар. Жылына бұл ағаштардың 400-нен 6 тоннадай сүтті алуға болады. Бұл сүтті біз латекс деп атаймыз. Ал гевея ағашын 7 жасынан бастап сүт алына бастайды. Ал 25 жыл болғанда бұл ағашты қазып алып тастап, орнына жаңа ағаш отырғызады. Диагональды жолақ бойынша арнайы пышақпен тілінген каучук ағаштарынан тұратын плантациялардан ондаған жыл бойы каучук сүтін алып отыруға болады. Табиғи каучукты алу кезеңінде жұмысшылар түнгі уақытта ағаш діңіндегі жұқа қабығын алып тастап отырулары міндетті екен. Әйтпесе, каучук ағаштардағы сүті дұрыс шықпай, құрамын бұзып алады. Егер бұл жұмысты уақытылы, тиянақты жасайтын болса, ағаштан алынған сүт ұзаққа дейін сақталады. Каучукты алу үшін ағашқа кесіп тіліктер жасайды. Жолақтың ізімен сүт ағып, өтіп, берілген ыдыстарға құйылып отырады. Бөлінетін ақ сүтті шырын ауада тез қатайып, қараяды да созылғыш массаға айналады. Бразилиялық гевея ағашынан табиғи каучук өндіретін алғашқы 5 мемлекеттің құрамына кіретін ел бұл Камбоджа мемлекеті. Бұл жерде табиғи каучук өндірісі алға қойылған. Алынған сұйықтық, гевей ағашынан алынған сұйықтық ары қарай қоюланып қалмас үшін оған аммиакты қосады. Сөйтіп цистерналарға құйып, оны заводтарға жібереді.
цистерналарда арнайы фильтрлер орналасады. Заводқа әкелгеннен кейін цистернадағы сүтті арнайы бассейндерге құяды. Латекс органикалық және минералдық заттардан тұратын күрделі қоспа. Каучукты бөліп алу үшін құмырсқа қышқылын қосады. Енді бассейндегі сұйықтықты арнайы арғары резервуарларға жібереді. Қышқыл әсерінен қосылған латекс сүті ашиды. Бұл процесті біз коагуляция деп атаймыз. Ол 12 сағатқа дейін созылады. Нәтижесінде сүзбеге ұқсас зат таралынады. Бұл затты одан ары ұсақтағыштарға жіберіледі. Ұсақталып өткен каучук арнайы жолдармен қалыпқа түсіп пешке жіберіледі. Каучукты пеште 15 минуттай ұстайды. Одан кейін арнайы қалыптан шығарып кептіреді. Егер ашық ауада кептіретін болса, каучуктың кебу уақыты ұзарады. Яғни ол 8 айда кебеді. Сондықтан уақытты үнемдеу үшін каучукты арнайы кептіргіш пештерде кептіреді. Каучук кепкенше заводтың химик ғалымдары каучуктың алынған партиясына сапалық анализ жасай бастайды. Алғаш рет синтездік каучукты 1927 жылы орыс химигі Лебедев алды. Ол метал натрий қатысында бутаден 1:3-ті полимерлеп, синтездік көксағызды алған болатын. Ал 1932 жылдан бастап синтездік жолмен көксағыз өндіріле бастады. Бутаден 1:3-тен алынған синтездік бутаденді каучук табиғи каучуктан қасиеті жағынан төмен болды. Себебі табиғи каучуктың құрамында изопрен болды. Кейіннен изопренді пайдаланып синтездік изопрендік каучуктар алына бастады. Бірақ бұл кезде де ол табиғи каучуктан қасиеті жағынан, яғни майысқақтығы жағынан төмен болды. Зерттей келген кезде табиғи каучуктың құрамындағы изопрен цис формалы екендігі байқалды. Қазіргі кезде жасанды түрде осы табиғи көксағызды цис изопренді каучуктардан синтездеп аламыз. Каучуктың, яғни көксағыздың сыртқы әсерлерге төзімді болу үшін, олардың майысқақтығын және созылымдылығын, беріктігін арттыру үшін вулканизациялау үдерісі алға қойылған. 1839 жылы Чарльз Гудир вулканизация процесін ашты. Сонымен вулканизация дегеніміз не? Вулканизация деп, көксағыз бен күкіртті қосып қыздырған кезде жүретін, қос байланыстар тұсынан көксағыз молекулаларының дисульфид көпіршелері арқылы үш өлшемге келіп тігілуін айтамыз. Егер күкірт мөлшері көп болатын болса, майыспайтын қатты эбонит деген материал алынады. Іс жүзінде қолданылатын көксағыздардың мономерлері бутадиеннен, изопреннен, хлорпреннен, олефиндерден, этилен пропиленнен және изобутиленнен алынады. Сіздер суретте көріп отырғандай, машина доңғалақтарының шиналарын бутадиен 1:3-ті стиролмен қоса отырып, бутадиен стиролды каучукты аламыз. Яғни осы бутадиен стиролды каучуктан біз автомобиль дөңгелектерінің шиналарын жасаймыз. Көксағыздың, яғни каучуктың қолданылуы кең түрде жолға қойылған. Бұл өздеріңіз суреттен көріп отырғандай, құрылыста, халық шаруашылығында, ауыл шаруашылығында, күнделікті тұрмыста кеңінен қолданылатын суреттерден көріп отырмыз. Олай болатын болса, балалар, бүгінгі сабағымызда біз сіздермен көксағыз туралы мәлімет алдық. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.